Georgia'da bugün karalı gün 3 Tamız'da Şovey Şipajayında lay köşkünü jürüp adamlarda basıp kalan edi. Kurbanlar arasında balalar da var. Tağı 20'a juuq turgunnun tağdırı belgisiz. İzdeu operasiyası älip jürüp jatır. Ernat Melisulu. Грузияда лай көшкіні жүрген жерден 18 адамның мәйіті табылды. Қазір із-түссі жоғалып кеткен 20-ға жуық тұрғынды іздеу жұмысы жалғасып жатыр. Оған 400 құтқарушы, 200 әскери мен медицина қызметкері тартылған. 200 тұрғын көшірілген. Толасы жауған нөсер мұздықтардың еруімен жердің опырылуы бір мезетте болып, жағдайды ушықтырып жіберді. 5 миллион текше метр лай көшкіні 50 гектар аумақты басып қалған. Амдроистис активурат мемдинареус исел жебна шөл. Жумус үздіксіз жүріп жатыр. Жолдар әл толық тазартылған жоқ. Қазір ауыр техника 6 жерде қызу жұмыс істеуде. Жоғалған адамдарды іздеу операциясы қашан аяқталатыны әзір белгісіз. Жедел желі тұрақты жұмыс істеп тұр. Біздің қызметкерлер үш жерде кезекшілікте. Зардап шеккендерге психологиялық көмек көрсетіп, оларды тамақпен және басқа да қажет заттармен қамтамасыз етеміз. Қысылтаяң сәтте грузин халқы жұдырықтай жұмыла білді. Көмек қабылдау үшін арнайы банк есеп шот ашылған, еріктілер де көп. Табиғи апат орында жұмысты өте қиын. Өзім 6 тамызда келгем. Адамдардың есі шығып кеткен. Бірінші күні көптеген адам жақындарыңыз деп ала сұрды. Табылған мәйіттердің жартысының жеке басы әлі анықталған жоқ. Оларды жерлеу үшін ДНК нәтижесін күту керек. Ал құтқарушылар іздеу операциясының ауқымын кеңейткелі жатыр. Ернат Мелісұлы, Юлия Тужилкина, Хабар 24, Грузия.